Bismillah ve elhamdülillah ve salatu ve selamu ala seyyidina Resulillah ve alihi ve sahbihi ve men vela. Subhaneke la ilme lana illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Ve ba'd, esselamu aleykum ve rahmatullahi ve berekatuh. Allah'a maktab ayanlarımızda salavatlar olsun. Allah subhanahu wa ta'ala barşamızda bilim yerlerden, bilimin amalmen, amalın ahlasmen orındaydın kullardan yetken olsun. Abu Leys Samarkandi, bılay dedi, kimde kim jeti adammen birge odırsa onun jeti nersesi artat. Patçamen oturganının katigezdigi artadı, baymen oturganının dünyaga kumarlığı artadı, kedeymen oturganının kanaatçılığı artadı. Künahar pendemen pasıkpen oturgan adamın künası artadı, əyelmen oturgan adamın şahvatı artadı, səbiylermen oturgan adamın oyun külküsü artadı, al bilim məclisinde oturgan adamın bilimmen taqvalığı artadı degen. Allah subhanahu wa ta'ala bugünkü məclisimizde birekeli sonday paydalı məclislerin biri yetken olsun. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem özünün hadisinde sendirge iki nerse tastap ketip jatırmın. Onu mıhtı ustansanlar eşkaşan adaspaysınlar. Kur'an jene menin sünnetim degen. Sonduktan da biz Kur'an'a sünnetke jügünsek inşallah iki dünyede yüzümüz jarıp boladı. Kur'an özü Allah'ın kelamı. Barşamızga belgili. Kur'an'da Allah Subhanahu wa Taala bizge cennetke kiruğumuzdun bir sebep retini hujjat retinde Allah elçisi arkılı ümmetine tüsürdi. Allah Subhanahu wa Taala Kur'an-ı Kerim'de Ar-Rahman allamal Kur'an halaqal insan. Ar-Rahman asa kamkor Allah allamal Kur'an, Kur'an'da üyretti. Ve halakal insan. Odan kiyin adamdı jarattı. Karanızlar, osu ayatka ben bir etim bolsa, Allah subhanahu wa ta'ala adam balasın jaratpay jatıp Kur'an'da üyretti deyip jatır. Demek bu jede Kur'an bizge nuskal, hujjat. Kölük ayda uşun bir jol. Және жол ережесі керек болса, сол секілді жаңағыдай пойыздың жүру үшін темір жол маңызды болса, бұл жерде адам баласының құлшылық ету үшін бірінші Құран қажет. Сондықтан да Алла субхана ва тааала инна хазал Құрана йахди лиллати хия ақвам. Расында бұл Құран тура жолға бастаушы. Енді Құранның басынан бастап, ең алғашқы сүре қайсы? Фатиха, ең соңғы Нас. Содан бастап, соңына дейін, Фатихадан бастап, Насқа дейін оқысаңыздар, Құранның ішінде не бар? Уа иман келтіргендер, уа адамдар, мынаны істеңдер. Намаз оқыңдар, зекет беріңдер. Жәннатқа апаратын жолдар. Мына нәрсені істемеңдер. Сонда тозақтан сендерге ол қорған болады. Демек, біздің өмірлік қажетімізге, ақыреттік өмірімізге, Құран бізге қажет. Балашағамызбен мәміле жасағанда, көршімізбен мәміле жасағанда, және басқа адамдармен мәміле жасағанда, сауда-саттық мәселесі, басқа мәселеде, мұра бөлу мәселесінде, Құран бізге тура жол бағыттайды. Құран бізге жол көрсетеді. Яғни біз Құранды мықты ұстануымыз керек. Үкім аяттарына амал етуіміз керек. Міне сондықтан да Құранды оқыған кезде оның аяттарына үңіліп, Алла бізге не нәрсені әмір етіп жатыр, соған құлақ асуымыз керек. Уалақат яссарнал Құрана лиззикри фахал мин муддакир. Расында Құранды біз үгіт ретінде жеңіл ретінде түсірдік. Енді Құраннан үгіт алатындар бар ма дейді? Демек біз Құранды қалай оған аяттарына мән беріп оқу керек.
Алла Таала нені әмір етіп отыр, соны орындауымыз керек. Неден тыйым салып отыр, одан тыйылуымыз керек. Міне негізгі Құранның осы бізге бұйрығы, осы бізге әмірі, соны орындауымыз керек. Әрине енді Құранды арабша оқып, оның арабша мағынасын түсінбейтін адамдар да бар. Бірақ десе де Құранның негізгі мағынасына мән беріп оқу керек. Ал оған шаман келмесе де бізге Алланың берген жеңілдігі, пайғамбарымыз үмметіне берген бір сый-сияпат десек те болады. Егер сіз Құранның мағынасын түсінбей оқысаңыз да Алла сізге сауабын беріп қояды. Жаңағыда бірінші мағынасын оқығанға да сауап береді. Түсініп оқысаңыз, түсінбей жай арабшасын оқысаңыз да сізге сауабын береді. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям хадисінде не деді? Құранның әрбір әріпіне қанша сауап? Әрбір әріпіне 10 сауап деді. Алиф, ләм, мим. Бақара сүресінің ең алғашқы несінде Алиф, ләм, мим. Осы үшеуіне 10 сауап беріле ме? Жоқ. Алиф бір бөлек, ләм бір бөлек, мим бір бөлек деді ме? Алиф бір бөлек, оған 10 сауап. Ләм бір бөлек, мим бір бөлек. Қараңыз, үш әріпке қанша сауап бас? 30. Құранда қанша аят бар? Қанша сүре бар бірінші бастағы сүреден? 114. Қанша аят бар? 6660 ат деген бір пікір бар. Екіншісі 6236. Қанша екен? 6236 аят бар. Қанша сөз бар? 77439. Қанша? 77439 сөз бар. Енді 323015 не бар? Әріп бар. Енді оңға көбейтіңіздер осын. 3230150. Құранды бір оқысаңыз, қанша сауап екен? 3 миллион. Егер Құран бір оқысаң, 3 миллион 230 мың доллар беремін десе, бәрі оқиды ғой, дұрыс па? Алла Тағала бізге сауап беріп жатыр. Ешқашан дағдарысқа ұшырамайтын бізге қиямет күнінен беріп жатыр. Сондай бір қаражат беріп жатыр сізге былайша айтқанда. Ал енді Рамазан айында бір сауапты қанша есеге дейін? Қанша? 700-ге дейін көбейтіңіздерші енді. 3 миллион 230 мыңды 2 миллиардтан асып кетеді. 2 миллиард 230 мыңы арық кете береді. Калькуляторға салып көрсеңіздер. Қараңыздар, сондықтан да бізге пайғамбарымыз не деді? Сендердің ең жақсыларың Құранды үйреніп, өзгеге үйреткендерің деді. Осы жағынан қайырлы, қараңыздар. Құранның мағынасын түсініп оқысаң, түсінбей оқысаң да қалай сауаптар кетіп отыр. Сондықтан да Рамазанда көптеген ғалымдар басқа тірліктерін бәрін тастап Құран оқитын болған. Тіпті имам Шафии бір Рамазанның айында Құранды 60 рет хатым жасаған. 60 рет. Біз қанша рет жасаймыз? Бір рет деп өз мойындап отыр адамдар. Бір рет жасаймыз шынымен. Бірақ көріңіздер ме, Құранға деген, Құранды сендер шынай оқысаңдар, одан ешқашан тоймайсыңдар деп Усман радиаллаху анху айтқан. Махаббатпен оқысаң, шынайы ықыласпен оқысаң, Құранды тәжвидтің орнына қойып, ережелерімен оқысаң, Құранға деген сен ешқашан тоймайсың дейді. Бұл бір. Екінші, Алла Тағала Құранды бізге тәнімізге де, жанымызге де ем ретінде, шипа ретінде түсірді.
وَنُنَزِّلُ مِنَ الْقُرْآنِ مَا هُوَ شِفَاءٌ وَرَحْمَةٌ لِلْمُؤْمِنِينَ Rasında biz Kur'an'dan müminlerge şifa jene rahmet tüsüremiz de. Sırkattanıp kalsan, köz tiyip kalsa, imamğa barasın. Ne okuydu imam? Yasin suresini okup beredi. Sol şekilde bir neşe ayetler var, şifa ayetler. Sonu okuydu. Dertti beruşu Allah, şifanı da beruşu Allah. Şifana Kur'an'dan, duğadan және медициналық ғылымнан іздейсін. Үшеуі де не себеп? Бірақ беруші шифаны Аллах, себеп бізден болады. Әрекет қыласың, дәрігерге барасың, дұға етесің, Құранмен емделесің шифа аяттарын оқып дем салып. Көрдіңіздер ме, қараңыздар, тәрімізге әрі жәніміздің да несі екен? Ол емі екен. Біздің мысалы, адамның күнә істейтін 8 ағзасы бар дене мүше. Көз, құлақ, тіл, жүрек, екі қол, екі аяқ, қарным және шат аймағындағы нәрсе. Осы 8 ағза, 8 мүше арқылы күнә жасалады. Енді қараңыздар, жүректің өзі жүрек арқылы 60 күнә істейді екен. Оның 60 дерті бар екен. Тілдікі де 60. Құран арқылы біз осылай жүрегімізді тазалаймыз. Өткен адам бір күнә істесе, жүрегінде қара дақ пайда болады. Истиғфар тәубе етіп Құран оқса, оның қара дақтары кетеді. Бір ақсақал сол таудың етегінде өзі бір үй құрып, сол жерде күнделікті шаруасын істеп, егіншілігімен айналысып, күнделікті Құран оқиды екен. Сонда оның бір немересі бар, сол атасының Құран оқып, Құранға амал еткеніне қатты қызығып, соған ұқсағысы келіп, үнемі ұмтылады екен. Сондықтан былай мағынасына үңіліп, кейбіреуін түсінсе, кейбіресін түсінбей дегенде бір күн атасынан сұрайды ғой, мен сен сияқты осы Құранды оқып, әдемі оқып, оны түсінеуге әрекет қылам, бірақ шамам жоқ, енді қалай істесем болады дейді ғой. Сонда әлгі атасы оған сабақ болу үшін жаңағы от жағып, себетке көмір салып, от жағып отырады. Сонда көмірді тастап, себетке сен су құйып алып кел дейді ғой өзеннен. Жақсы деп жүгіріп, себетті білесің, ағаштан тоқылған. Өзінен суды алып, жүгіріп барса, су ағып кетіп отыр ғой. Тағы бір рет барады, жоқ. Су барғанша жүгіріп, тағы барады, болмайды. Атасына айтады. Но мүмкін емес қой дейді. Саған су керек па, шелекпен алып келейін. Жоқ, маған сол себетпен алып кел дейді ғой. Сонымен шаршайды әбден немересі. Бұлай апарат, бұлай апарат, болмайды. Сонда атасына ақырында шағымданады, қалай болды. Сонда таң ертең дейді, сен қатты жүгіріп алып кел дейді. Тағы да жүгіріп алып келеді, болмайды. Сонда ақыр шаршан болып қойдым дейді. Дым пайдасы жоқ екен. Жоқ дейді. Сен себетке қара дейді. Көмір салған себет 10 рет су тасыса, ана көмірдің бәрін істеді, жуылып, шайылды. Құран оқыған адамды солай бірте-бірте жүрегі тазаланады дерттерді. Мен сондықтан да Құранды біз тәрімізге әлі жанымызға ол шипа ретінде сүрілген. Екінші, үшінші Құран бұл, оқсаңыз, рызқыңыз кеңейеді. Пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи уәссәлам хадисінде, қайсы бір үйде Құран оқылса, ол үйдің рызқы кеңейеді. Жақсылығы артады, үйіне періштелер кіріп, шайтандар қашады. Қайсы бір үйде
Kur'an okumasa ol üydün rızkı tarlat, jaksılığı azayat, pirişti şıgıp, endi kimdir kiret? Şaytandar kiret degen eken. Nazar audarsa, Kur'an okuğan üydün Allah Taala rızkın artıp jatır, bereketin berip jatır. İmam Gazali bir derek keltiredi, Omar bin Hattabqa bir kisi üniyemi qayır sorap keledi eken. Sonda Omar bin Hattab bir gün endi osı qay waqtqa de men esimi qap qayır soraysın, sen Allah'a jügünbeysin be deydi qoy. Sonda älgi kisi bir neşe waqttan keyin joq bolıp ketedi. Omar bin Hattab endi wayımdap qalat, älgi kisinin kişintay renjitip qoydım be men, izdep izdep soñınan tawıp aladı qoy. Süt soraydı, pälinşe sen nege kelmey qoydın? Kelmeu sebebim, men senin esigin qağıp jürüp sorap jürgen närsem Kur'an'da tur eken deydi. Kur'an'ın qay jerinen taptın? Kur'an'da Allah Subhanahu wa Taala sendirdin rızıktarın Allah kökten sürüp degen ayattan. Sendirge wädi etilgen Allah tarafından bolatındığın sol ayattan taptım deydi. Yani Allah Subhanahu wa Taala'nın Kur'an'ından okup Allah'dan sorağandığı, Allah onun sorağanın sol rızkın artıp beredi. Sonda Omar bin Hattab gözüne jas alıp önemi özü mäjlislerin sol kısını şakıra degende. Yani sonduktan da Kur'an bul sizin rızkınızı da artat. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem el-Kur'anu gine وَلَا فَقْرَ بَعْدَهُ وَلَا غِنَ دُونَهُ. Kur'an bu sizin baylığınız. Odan kiyin kedelik kelmeydi oksanız. Odan asqan devlette jok deydi. Sonduktan da adetke aynaldırayık. Kur'an'da adetke aynaldırayık. Eğer biz Kur'an'da adetke aynaldırsak, inşallah sonu sätlerimizde jaksı bolat. Bir ğalım күнне өзі 10 пара оқып, содан кейін бірақ ұйықтайтын болған екен. 10 пара оқиды. Сөйтіп бір күні мына аятты оқиды ғой. Инни изаллафи долалим мубин. Расында мен өзіме зұлымдық етушілерден болдым деген аятты оқиды. Солмен жан тапсырады. Жан тапсырады. Sonda әлгі жандағы адамдар уайымдайды ғой, бұл қалай болды? Құранға әдеттенді. Күніне 10 пара оқымай ұйықтамайтын еді. Бұл қалай болды дейді, уайымдайды. Сонда ішіндегі ізгі адамдардың бірінің түсіне кіреді ғой. Әрине, ол түс үш түрлі болады. Игі түс, шайтани түс және адамның өзін үнемі ойлап жүретін түс болады. Игі түс ол Алладан. Şeytan o şeytandan, şeytan üçüs. Al özünün oyundağı tuğundalat, o kündelikti bir nesen oyumdap, oylap jüretin bolsa, tüsünde sonu köret. Yağne bu şerde älgi kisi dosun köredi qoy. O dosun sen soñğı sätinde inni izallafi dolali mubin dep bölüp kettin. Jağdayın qalay dep suraydı qoy. Jağdayım jaqsı. Sender meni arğulap, jerlep ketkenden keyin iki perişte geldi. Sorak jawapqa. Nakir men Munkar. Sonda men jağağa ayatın arğıray jalğasın jalğastırdım. İnni izal lafi dolalin mubin. İnni amantu bi rabbikum fasma'un. Perişle sorak koydu. Men rabbik. Rabbın kim degende İnni amantu bi rabbikum fasma'un. Men sendirdin Rabbilerine iman keltirgen tıngdaŋdar degen jawapty oqqan go endi. Qila duhul janna. Sonda permen geldi bu pendeni jannatka kirgizingdir degen. Qala ya layta qaumi ya'lamun بما غفر لي ربي وجعلني من المكرمين. Qani yedi
kavmının menin jağdayımı Allah künamdı keşirip meni kürmettep koyğanımdı bilse yedi degen. Mine sonduktan da Kur'an'a adettenip Kur'an'dı oqıp ğımırının soñğı sätinde jaqsı sätpen ölüp ketuün özin Allah pendelerin osılay jetkizip qoya saldı boldı. İbn Ataiskandari bulay deydi. Min alametin nujhi fil nihayeti ar-ruju ila Allah fil bidayeti. Yani soñğı sätiñizde siz jaqsı ölümmen ketuüdi qalasañız, yani jaqsı sät жақсы ақтық сәтіңіз, соңғы сәтіңіз жақсы болуды қаласаңыз, онда бастақ уақытта Аллаға жүгініңіз дейді. Яғни қазірден бастап Құран оқыңыз, ықласпен намазыңызды оқыңыз, зекетіңізді беріңіз, оразаңызды ұстаңыз. Алла пенделерінің істеген ізгі амалын жоймайды ешқашан. Бұл Алланың уәдесі хақ. Әлгі ал хадистегі ол пенде намаз жаңағы жәннаттық амал істеп жүріп соңында өлім сәтінде тозақтыға малысып тозаққа түсіп кетеді деген ол ішкі жан дүниесі ол ықласпен орындалмаған құлшылықтар. Ол бәлки басқа біреуге арналған құлшылықтар. Егер ықласпен ынтамен оқитын болса Алла иншалла ол пендесінің амалын жойып жібермейді. Мына сондықтан да Құранның артықшылығын айтатын болсақ толып жатыр. Оқып-оқып күнделікті әдетке айналдырсаңыз, иншалла ол сіздің қабір азабына да ол жеңілдік болады. Азабына жеңілдік болатын Мүлік сүресі. Күнде кешке жатар кезде Мүлік сүресін оқыңыз. Одан кейін қиямет күні, қиямет күні сізге ол шапағатшы болады Құран оқысаңыз. Осы дүниеде ораза ұстап Құран оқып жүрген адамның қиямет күні осы екі амал не істеді оны? Шапағат етеді. Бұл сізге берген дәреже. Тіпті Құран оқып, соңғы аятын қай жерінен оқыса, жәннаттағы орны сол жер болады деген. Бұл пенделерге берген Құранға амал еткен. Оған қоса ата-анасының басына не істеді? Тәж кигізеді. Сол Құран оқып жаттап соған амал еткен адамдан қарекеңдердің несі артықшылығы осында. Алла субхана ва тағала оған не беріп қойды? Осында дәрежені беріп қойды. Міне сондықтан да қазірден қамданайық. Құранды қазірден бастап үйренейік, үйренбеген адамдар. Ал білетін адамдар Құранды күнделікті оқып аптасына болмаса кемінде айына бір рет хатым жасауға дағдыланымыз керек. Бұл Құран.